Жалпыға бірдей декларациялау кезінде қанша қолмағал ақшаның барын көрсету қажет. Бүгін мемлекеттік кірістер комитеті мұның себебін түсіндірді. Мамандардың айтуынша қазір барлық төлемдердің 86% электронды түрде жүзеге асады, тіпті айналымда жүрген қолмағал ақшаның нақты мөлшері белгісіз. Сондықтан мүлікті жария ету кезінде азаматтар 34 миллион теңгеге дейінгі қолмағал ақшасын көрсетуі тиіс. Декларациялау алдағы жылы басталады. Ақшадан бөлек шетелде және Қазақстанда активтердің бар жоғы көрсетілуі қажет.